Бір алтын, екі күміс, және екі қола. Өткен аптада Қостанай қаласында жүзуден Қазақстан чемпионатының жеңімпаздары мен жүлдегерлері анықталды. Көп сайыстан тұратын додаға 2006 жылы туылған ұлдар мен 2008 жылғы бұрымдылар қатысты. Елдің түпкір-түпкірінен 19 команда бақ сынаған жарыста өңір спортшылары жақсы нәтиже көрсетті. Толығырақ келесі бейнематериалда. Ел біріншілігінде өнер көрсеткен спортшылар Дельфин Олимпиада резервінің мамандандырылған балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің бассейнінде жаттығады. Қазақстан чемпионатында бақ сынаған жастардың арасында Егор Василенко да бар. Жарыста жерлесіміздің қарқынына өзге спортшылар дес бере алмаған көрінеді. Ол өңірімізге алтыннан алқа тағынып оралды. Жасөспірімнің бұл спортпен айналысып жүргеніне биыл 10 жыл. Занимаюсь плаванием с 4 лет. Суда жүзу спортына 4 жасымда келдім. Қазір жасым 14-те. Бұл спортқа әкем ертіп келген болатын. Жарыстарға 10 жасымнан бастап қатысып жүрмін. Солардың ішіндегі ең беделдісі Қостанайдағы ел біріншілігі. Жекеле ұйымдастырылған сайыста 4 қашықтық бойынша сынға түстім. Бәрінде де жақсы нәтиже көрсеттім. Алтын жүлдені шіледім. Айта кеткен жөн, эстафета сайысында да жерлес спортшылар үздіктер қатарынан көрінді. 50 және 25 метр қашықтарда бәсекеге түскен бұрындыларымыз өңірімізге 2 күміс жүлдемен оралды. Ал ұлдар жағы 25 метрде қоланы қанаға тұтты. Пандемияға байланысты спортшылар бір жылға жуық уақыт үйлерінде болды. Соған қарамастан біріншілікте жақсы өнер көрсетті. Чемпионатқа елдің түкпір-түкпірінен 118 ұл бала мен 78 қыз қатысты. Барлығы 19 команда. Біздің құрама 7 ұл мен 5 қыздан тұрды. Төрешілер спортшыларымызды жоғары бағалады. Қазіргі таңда Дельфин Олимпиада резервінің мамандандырылған балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің бассейнінде 384 жеткіншек жаттығады. Спортшылар судағы жаттығудан бұрын 1 сағат денелерін қыздырып алады. Кейін барып түрлі қашықтықта жүзеді. Тыныс алу әдістерін меңгереді. Бүгінде мұндағы ұл-қыздарға 9 бапкер бағыт-бағдар беруде. Алдияр Айтбаев, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.